Өзге де тақырыптарға келсек, елде 219 мың шетелдік автокөлік заңдастырылды. Бұл өткен жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін әкелінген көліктер. Олардың басым көпшілігі Ресейден кіргізілген. Бұл жөнінде Ішкі істер министрлігі хабарлады. Заңдастыру кезінде бірқатар кедергі болды. Әсіресе қосалқы бөлшек түрінде жеткізілген көліктерді есепке қою мәселесі ұзақ қаралды. Ақыры автоконструкторларды да заңдастыруға рұқсат беріліп, 16 мың автомобильге қазақстандық нөмір тағылған. Науқан биыл қаңтар мен шілде аралығында жүргізілді. Енді жеңілдетілген тәртіппен көліктерін заңдастырып үлгермеген жүргізушілерге қатысты полицейлер заң жүзінде шара қолданылады.